Бірге қарсы алайық. Уа, халайық, жарандар, бәрің бізге қараңдар! Наурыз келді, құт келді, тойдан қапы қалмаңдар! Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесінен біз де қапы қалмайық. Ән айтып Орман аламыз, алаңға апарамыз, жиналғанды қолдаймын, жанашырмын, қорғаймын. Уә, тәңірім, тәуекел, алтын күнге тәуекел, күміс айға тәуекел, жер анама тәуекел, арта берсін берекем. Алас, алас, мың бір пәледен алас, алас. Алас, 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 мың бір пәледен алас. Алас, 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 тілдің тілінен алас, көздің суынан алас. Алас, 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 кет, бәлекет, кет, кет, кесапат, кет. Алас, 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 ақпанның аязынан алас, тоқпанның тоқпанынан алас. Болсын, қағанағы қас болсын, жатырға біткен қазынасы, ұлыс күні болғанда, толғағы қысып тарс етіп, қағанағы тырс етіп, жатырға біткен тарс етіп, бақыты болсын халқымның. Қазаның оттан түспесін, ошағың оты өшпесін. Ошағың оты өшпесін, қазаның асың майлы болсын. Жаңа жылым халқыма жайлы болсын. Ақтың молаятын, жарықтың ұзаратын, тірліктің жаңаратын, өмірдің жаңғыратын, пейілдің кеңейетін, көңілдің кеңейетін асқар Наурыз мерекесі құтты болсын! Ғой вообще. Бісміллә деп су құйдым, Наурыз дәмі бұйырсын. Қазанға етті салайын, бабымен пісіріп алайын. Тұзын салдым көжеге, дәмін татсын ұл қызым, таусылмасын дәм тұзым. Тарыны салдым көжеге, женті мол болсын деп. Күріш салдым көжеге, тойда палау болсын деп. Қара құрттан қатайық, ал көжеден татайық. Бидай салдым көжеге, ақ болсын деп биылнан. Адал астан бұйырған, дәм татсын ел жиылған. Бісміллә деп бесікке салу рәсімін бастаймыз. Бұл бесік, міне, айналайын жастар, бұдан кейін де біліп жүріңдер. Бесікке жатқан баланың ұзын бойлы, аяғы түзу, ақылды болып өседі. Ал енді бесікке салар алдында бірінші ыстық суға, қайнап тұрған ыстық сумен жуып алады. Кепкеннен кейін, жабдықтардың бәрін салып болғаннан кейін міндетті түрде жеті шырпымен аластау керек. Жеті бәледен жеті жақсылық келіп, жұттан сақтасын деген ырым. Бісміллә, алас, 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 бәрекет кетсін. Алас, алас, аластадым, бәле жала жоқ, тіл көзден алас. Бесікті аластап болғаннан кейін тыштырма деген салты бар. Тыштырма баланың мына түбегінен салып. Ал кәнекей, балалар, қараймыз. Бір үш баланы ғана киінген жіберіңдер. Бірінші қыз бала, бірінші қыз. Бірінші қыз бала келу керек. Айзере, келе ғой. Бұл тыштырма баланың денсаулығы. Ұлды туа берді, туа берді, енді бізге қыз керек. Айзере. Ал абысын, тышты ма, тышты ма? Тышты, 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 тышты. А, не тышты. Тышты ма, тышты ма? Айзере, рахмет десей. Ал сол. Балдар, бер, балдар. Ал балалар, тышты ма, тышты ма? Тыштырмадан алыңдар. Болды, ой, жарайсың. Келесің, міне, қандай керемет той болып жатыр. Бар, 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 бар. Ал Бар. енді, Ал, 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 ал. ағайын, келініміз бұдан кейін қыз туады. Әумин, әумин. Ha. Вот, өт қой, өт, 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 өт. Ал енді ырымдап, мына Гүлмира апамыз қызы көп босанғаннан кейін баланы Гүлмира апамызға салдырайық деп отырмыз ырымдап. Ал, арай, келін, келе ғой. Ей, Құдай бере саған. Әне. Ел азаматы болып. Апай, көрініп отыр, көрініп отыр, көрініп отыр. Ел азамат бол, ел азаматы бол, Құдай қаласа. Ана көрсетіңіз, ар жағынан шықса. Жеті нәрсе айтайын. Ал, шапандарың шешіңдер. Әжесі берсін бірінші. Әжесі берсін. 90-ға келсін әжесі дейді. Салды. Бір. Бастықтар, берсеңіздерші, бастық болсын баламыз. Ал, бісміллә, осы кісілердің жолын берсін, бастық бір нені. Департаменттің бастығы болсын, Зүбір апайдың несі. Президент болсын. Аумин, аумин. Әже бола берсін. Үлкен жігіт бола берсін, ата бола берсін. Апай сияқты өнерлі болсын. Өнерлі болсын. Өнерлі болсын. Әлли, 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 әлли. Енді бәріміз бірге бесік жырын жырлайық. Әлли, әлли, ән, ақ бесікке жатып ем, жылама, өрем, жылама, жілік шағып берейін, байбостанның құйрығын жіпке тағып берейін. Әлди, әлди, әл, ақ бесікке жат бөпем, жылама, бөпем, жылама, жілік шағып берейін. Әжеңізден бата сұрайық. Әжетай, бата берін. Сұрасаң, бата берейін, үстем болсын берейін. Жатқан бесігің құт болып, ата анаңның құт болып, жанашыр батыр бала бола бер. Еліңнің қамын ойлайтын үлкен азамат болып, денің сау болып, үлкен болып өсіп өне бер. Наурыз мерекесі құтты бола берсін. Ақ мол болсын, бір батамды берейін, ұлы соң болсын, ақ мол болсын. Қыдыр келіп үйіңе, кетпес дәулет, бақ қонсын, жаратушы жаратқан, баршамызға жар болсын. Ұлың болсын, ұлықты, арлы намысты, қызың болсын, қырлықты, арлы инабатты. Ұлы соң болып, құтты болсын, үй іші, ауыл аймақ аман болсын, тыныштық баршамызға заман болсын, табиғат тартуын, ризығын бере беріп, баршамызға жақсылықты заман болсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман, ұлысымыз ұлықты болсын. Әумин. Бір, екі, үш деп қой. Иә, өзіміз берілген ол күндік Наурызға орай шараланған еді. Соның бүгінгі соңғы күні. Иншалла, барлық молла қатысып, өздерінің жаңағы кәсіподаққа жастарға ғой. Сол үшін мына бүгінгі іс шараларға 5+ деген баға беремін, себебі сценарий жақсы құрылған, мағынасы өте кең, өте керекті, өзіміздің халықтың дәстүрін көрсетіп жатсыздар, баланы еске салу керек. Біздің халық керемет халық қой, қазақ халқы. Қаншама дәстүрі бар, қаншама оны керемет үлгі алатын нәрселер бар. Келін кейде төменде отырып, төбеде ене атасы отырған қандай керемет сәт! Бүгінгі іс шараға жақсы киініп, ұлттық киіммен келгенсіздер, бәрі жарасып, үйлесіп отыр. Қандай әдемі! Күнде киіп жүрсек те жарасады. Бәрі сұлу, дұрыс. Біздің атамызға үлкен рахмет, иә, ортамызда, коллективтің ішінде Қыдыр атамыз өзінің үлесін қосып, осы жоспарға қатысып отыр. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Наурыз құтты болсын, еліміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, жүректеріңізге иман және де отбасыларыңызға тыныштық, өсіп өніп, осы мектептің ең абыройлы, ең мықты педагогтары категорияларын тек зерттеуші болсын. Әумин, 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 әумин. Қолын басайын. Шетелдік интернатқа бермейді, сол үшін біздің деңгей зерттеуші еңбек аталарымыз көбейе берсін, қосыла берсін. Бүгінгі бесікке жатқан батырымыз Қайтарай батырымыз, сені сау бол, үлкен азамат болып, ата анасына тіреу болып, сендерге үлкен жақсы жаңалықтармен келіп, өсіп өніп, тек қана қуантып жүрсін, елдің азаматы болсын.